ал сирияның африн аймағын өз бақылауын алған түркияның қарулы күштері енді әскери операцияны Шамилінің шығысында жалғастыратын болды бұл туралы түрік мемлекет басшысы режеп тайып ердоған мәлімдеді оның айтуынша ел армиясы Манбеш, кобани телабият пен камышлы ланкестерден толығымен азат еткенше әскери іс шара тоқтамайды сондай ақ түркия президенті ирактың солтүстігінде шоғырланған күрт жасағынан да үлкен қауіптің төніп тұрғанын меңзеп ресми бағдатты террорлық топтарға қарсы табанды күрес жүргізуге шақырды біз ирак үкіметіне синжарда екінші шырақдан жағылып жатыр деп айттық Егерде сіздер оларды қуып шығуға қауқарыңыз жетпесе онда біз кез келген күні түннің бір уағында синжарға басып кіріп бүкіл күрт сепаратистерінің көзін құртамыз